Облыстық жастар орталығында жергілікті әскери басқару органдарының мерекесі тойланды. Салтанатты шарада ардагерлер мен әскери және қарулы күштер қызметкерлері құрметке бөленді. Айтулы мереке қорғаныс министрінің бұйрығымен былтырдан бастап 12 қыркүйекке ауыстырылған болатын. Өткенге көз жүгіртсек, 1918 жылы 8 сәуірде алғашқы әскери комиссариаттар құрылды. Қазіргі уақытта еліміздің барлық өңіріндегі әскери басқару органдарына 200-ден астам бөлімше кіреді. Жалпы жергілікті әскери басқару органдарына жүктелетін міндеттер өте жоғары. Театр киімілгіштен басталатын болса, әскери комиссариаттан, осы қорғаныс жөніндегі департамент бөлімдерінен басталады деп аталады. Өз басым осы салада 20 жылдың үстінде әскери қызмет жасадым, зейнетке шықтым, біраз өмірден сабақ жинадық, шәкірттерімізге тәлім-тәрбиемізді бердік, тәжірибемізді жеткіздік. Осы саланың ардагерлерінің атынан осы қызметкерлерге, жергілікті әскери басқару қызметкерлеріне табыс тілейміз. Отбасылары аман болсын, қызметтерінде абыройлы болсын, шыққан таулар биік болсын, халықпен бір болсын. Жаңа Қазақстанның жаңа қорғаныс саласына өз үлестерін қоса берсін. Шара барысында облыстық қорғаныстер жөніндегі департамент басшысы Ғалымжан Ташшанов әріптестерін айтулы күнмен құттықтап, қорғаныс саласына қосқан үлесі үшін ардагерлер қауымына алғыс білдірді. Ал жас мамандардың еңбек жолына сәттілік тіледі. Бұл біз төл мерекеміз бізде 31 жылдан бері бірінші рет өткізіп отырық. Биылдан бастап тойлап отырық. Ары қарай мереке атап өтеді. Жастарға патриоттық тәрбие көрсету, және де жұмылдыру ресурстарын көбейту салаларын арға жұмыс істеп, жастарды көбейтеді. Кездесу соңында саланың үздік мамандарының еңбегі бағаланып, басшылық тарапынан алғыс хаттармен марапатталды. Динар Рахман, Санжар Мансур, Аслан Мұзарапұлы, Қызылорда телеарнасы.